Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың дәстүрлі халыққа жолдауы мен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің студенттерде зейін қоя танысып шықты. Жастар Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ жолдауы әрбір қазақстандықтың бағдаршамы іспетті екенін айтады. Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университеті студенттерінің айтуынша, президенттің әрбір жолдауы жастардың жігерін қайрап, ертеңге деген бағыт-бағдарын айқындап береді. Ал жарқын болашақты қамтамасыз ету үшін жастардың өздері де атсалысуларға жеттейді. Президент жолдауында көрсетілгенде 21-ші ғасырдағы дамыған ел дегеніміз белсенді, білімді және денсаулығы мықты азаматтар. Қазіргі таңдағы еліміздегі мемлекеттік бағдарламаларының іске асырушы да және жемісін көруші де ол біз жастар. Сонымен қатар бізге артылып атқан сенімді біз өткен жауапкершілікпен қарап толық сенімді ақтауға міндеттіміз. Елбасы экономиканың жоғары технологиялық жаңа салаларын құру, ғылымды қаржыландыруды ішкі жалпы өнімнің 3%-нан кем емес деңгейге дейін арттыру қажеттігін айтты. Сондай-ақ жетекші университеттерді академиялық және басқарушылық автономияға біртіндеп көшіруге жоспарлы түрде кірісуді тапсырды. Үлгеріміз жақсы, ғылыммен айналысып жүрген студенттер мен оқушыларды қолдаудың тиімді жүйесі жасалатын болды. Ғылымға әуес жастар Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде де аз емес. Бұл Әл-Фараби жастарының бастамасымен өтіп жатқан Казну Грин кампус жобасы, яғни Қазақ ұлттық университетінің қалашығын жасыл қалашыққа айналдыру, сонымен қатар қазіргі кезде соңғы кезде осы қолымызға алып жатқан Әл-Фараби Казну Смарт Сити жобасында атап өтуге болады. Яғни бұл ақылды қала жобасы, барлық ақылды қала, ақылды жатақхана, ақылды факультет, осының барлығы біздің өркениетіміздің, мәдениетіміздің көтерілуіне бірден бір себеп болатын жобалар. Президент өз жолдауында Қазақстан 2050 стратегиясын нақты жүзеге асыру жолдарын көрсетті. Үкімет мүшелеріне арнайы тапсырмалар берді. Мәңгілік ел жобасы ол барлығымызға ортақ жоба. Сондықтан бізде аянбай атсалысуымыз керек, дейді студенттер. Ұлан Нарынбек, Николай Кишенин, Алматыдан.